Барлықтарыңызға сәлем. Менің атым Әсем. Бүгін мен үшін барлығы бірінші рет. Мен бірінші рет камераға сөйлеп отырмын. Бірінші рет сәбіз қосылған торт жасайын деп отырмын. Және осының барлығын бірінші рет бірге істейін деп отырмын. Рецепт бойынша бізге 150 грамм сәбізді әртүрлі бөліктерге бөліп турап алу керек. Так. 161. Бірнеше бөліктерге бөліп алып, оны блендерден өткізесіз деп тұр. Енді мен блендерім сынып қалмайтын шығар деп үміттенемін, өйткені сәбіз кәдімгідей қатты екен. Келесі қадам 150 грамм орман жаңғақтарын блендерден өткізіп алу керек. Жалпы сәбізді де жаңғақтарды да өткізу керек блендерден, сондықтан мен бірінші жаңғақтарды өткізіп алайын деп шештім, өйткені одан кейін блендерді жуып керек емес болады. Ну, блендер жабыспақ болып қалмау үшін. Мына жерде мен алдын ала бұл жаңғақтарды жуып дайындап алдым. Қазір енді блендерден өткізген жаңғақтарды бір ыдысқа саламыз. Мен ешқашан сәбізді блендерден өткізіп көрмеппін, сондықтан енді қазір көреміз мен. Так, мұнда көре ал. Сәбізді жаңғақтардың үстіне саламыз. Қазір маған 150 грамм ұнды салып алу керек. Мен алдын ала бұл ұнның ішіне бір шай қасық қопсытқыш разрыхлитель салып қоямын. Бар. Бағанағы сәбізбен жаңғақтың ішіне 2 жұмыртқа салдым. Енді 100 грамм қант қосамын. Енді бір шым тұз керек, аздаған тұз, 60 грамм өсімдік май керек. Щепотка сәл-сәл имбирь қосамыз. Тағы да бір шымдай аздаған мускатный орех қосамыз. Асып кетті. Ладно. Және корица қосу керек. Корица бұл жерде жарты шай қасықтай корица, бірақ менде таяқшалар екен. Мен оларды енді үгітіп көремін. Мынау корицамен қазір не істеуге болатынын көрейік. Бұл қатты екен. Өте қатты болады екен. Енді уата саламын деп ойлағам. Қазір енді пышақпен уатып көрем. Бірақ мынау жемісін беретін әрекет па, бермейтін әрекет па? Бұл жалпы корицаның міндеті бұл жерде жай ғана иіс беру ғой. Сондықтан сәл болса жеткілікті деп ойлаймын. Прям корица сезіліп тұр. Маған таяқшасының есіне түсті, бұны кофеге қосып ішу керек сияқты. Мынау апельсиннің қабығын, цедрасын қосамын. Уатып қосу, ол жай ғана хош иіс беру үшін. Өйткені біздің үйде апельсинге аллергиясы бар адам бар. Енді бұл қоспаға ең соңғы қадам бағанағы 100 грамм, 150 грамм ұнды осында қосамыз. Електен өткізіп қосқан дұрыс. Шашып алдым. Түсінгенім, видео түсіріп жүріп, тамақ жасау мүлдем қиын. Мысалы, тамақ жасаған кезде, жай кезде адам жарты сағат кететін болса, видео түсіріп жүрген кезде ол 1 сағат кетеді екен. Өйткені камераның орнын ауыстырып қою керек, кейбір кадрларды қайтадан жазу керек. Білмеймін, мен бұл видеоны соңына дейін жеткізіп салам деп үміттенемін, өйткені менің ішіндегі арман демей қояйын, көптен бергі мақсаттарымның бірі ол ютубқа видео түсіру. Неге екенін Инстаграм емес, тикток емес, дәл осы ютубқа ұзын видеолар түсіргім келеді.
бірақ үнемі бір қорқыныш болып іштей түсіре алмай қалып жатамын. Әйтпесе идея деген көп. Жалпы мен өзім видеоға түсіргенде жаңа атмосферный, эстетичный деп айтады, қазір сондай видеоларды жақсы көремін. Және менің таныстарым қолынан келеді, тағы да көбірек видеолар түсір деп айтады. Бірақ та ең алғашқы қадам жасаудың қорқынышын мен сезініп жатырмын. Сондықтан бұл рецепт мен ең алғашқы қадамым деп түсіне беріңіздер. Қазір енді 180 градуста қыздырылған форманың үстіне осындай пергаментный бумаганы саламын. Өйткені сенімді емеспін, жабысып қалуы мүмкін. Болды, енді бұны пешке жібереміз. 180 градусқа 40-45 минутта пісуі керек рецепт бойынша. Пирогтың піскенін күтіп отырған кезде біз оның кремін дайындай береміз. Ол үшін бізге сливочный сыр 140 грамм керек болады. Соны түгелімен түсіреміз. Бұның ішінде бар 140 грамм сол түгелімен кетеді. Творожный сыр деп айтады, сливочный сыр деп айтады. 50 мл сливки. Мынау қаймақ. 33% қаймақ, достан 50 мл құямыз. Бәрін салдық. Енді миксермен жақсылап араластырып алу керек. Қазір біздің пирогымыз да пісті. Бұны осындай ағаш шпажкамен тексеріп көреміз. Шығарған кезде жабыспай тұру керек. Торт дайын болғанда кремін жағып, осылай бетіне қалған жаңғақтарды турап сепсек болады. Бүгін осы тортпен бірге кешкі асқа облепиховый чай ұсынайын деп шештім. Бұл таза күздік, жылытатын, сондай уютный чайлардың бірі. Ол үшін бірнеше ас қасық қатырылған облепиха саламын. Және бал саламын. Сәл имбирь. Бүгін тортқа да қостым, чайға да. Және оның үстінен ыстық су құямын, сәл. Енді тура осы массаны алып барып, блендермен айналдырып шығу керек. Енді осы езілген облепиханы шайнекке құямын. Үстінен ыстық су құямын. Және бір тал осындай корицаның таяқшасын салып, үстіне 1-2 пакетик шай салам. Осылай сондай нәзік, хош иісті, таза көз мезгіліне сәйкес келетін торт дайын болды. Ұнаса міндетті түрде жасап көріңіздер қайталап. Және мен видео ұнаса міндетті түрде лайк басыңыздар, каналыма жазылып қойыңыздар, өйткені алда өте көп видеолар түсіруге ниеттімін. Реакция. Очень круто. Господи. Блин, пипец вкусно. Встань, давай покушай. Вкусный бисквит такой еще тема. По 10-бальной шкале. 12. Чай домашний? Угу.
Тоже классный. По 10-бальной шкале. 12. Көрейік, ал өзім реакциямды көрейін. Өзім әлі жеп көрген жоқпын. Очень вкусно. Видишь? Прям Сладкий, но не приторный. ішінде не көрсетеді андай жаңғақтар кіртіліп тұр. Приятная текстура, да, вот такая еще? Влажный андай бір. Не сухой. Ылғалды. Нежный. Всё. Тағы жасайын ба кейін? Как ты будешь?